Қайырлы таң, құрметті көрермен. Жетісу арнасының тікелей эфирінде таң жарығы ақпаратты сазды бағдарламасы. Бүгінгі эфир тізгінде мен Аяулым Жүрсінқызы. Құрметті көрермен, бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін, жақсылыққа сәттілікке толы болсын дей отыра біз хабарымызды бастаймыз. Ал дәл қазір кезек аңдатпада, аңдатпадан кейінгі әсем әуен сіздердің құрметтеріңізге қабыл алыңыздар. Бүгінгі хабардан көретіндеріңіз: сулар сайысының нәтижесі, Қаратал ауданында өткен егін жай күні, Англияға виртуалды саяхат, үтіктің тарихы, қызықты дерек танымдық сюжет таңғы жаттығу сүбелі сұхбат алдағы уақытта. Ақжолтай хабар. Қазақстан теннисшілері Дэвис кубогында алға шықты. Алғашқы ойын күні болгариялық қарсыластарынан басым түсті. Жекелесіндегі екі кездесуде де біздің құрама жеңіске жеткен. Алғашқы матчта алаңға отандасымыз Тимофей Скатов пен Димитар Кузманов шықты. Қос елдің мақтаныштары намысты қолдан бермеуге тырысты. Бірінші сетте Тимофей Скатов 3-6 есебімен есе жіберді. Бұл ойыншымыздың қайрай түскен секілді, себебі ол келесі ойында 6-4, 6-3 есебімен алға шықты. Спорт жаңалықтарынан хабардар болсақ, әдеттен жаңылмай орнымыздан тұрып таңғы жаттығу жасап алайық. Қайырлы таң, құрметті тыңдарман мен көрермен. Сіздермен бірге таңғы жаттығу айдарында болатын мен Гүлжан Мұратқызы. Таңғы жаттығуымызды бастайық. Қолымызды қайшылаймыз. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Келесі жаттығуымыз, орнымызда секіреміз. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Келесі жаттығуымыз дземізге арналады. Ішке сыртқа 2-2-ден айналдырып шығамыз. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Құрметті көрермен, тыңдарман, осымен бүгінгі жаттығуымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Арнамызға жаңадан қосылған көрерменге қайырлы таң тілейміз. Жетісу арнасының тікелей эфирінде таң жарық ақпаратты сазды бағдарламасы. Құрметті көрермен, енді өздеріңіз біліп отқандай, дәл қазір күн сауалын жолдайтын уақыт та келіп жеткен екен. Алайда бүгінгі біз күн сауалының орнына сіздерге бір қызықты жұмбақ жасырғымыз келіп тұр. Ендеше мұқият болыңыздар. Бір үйде 50 батыр үй сыртына сүйкенсе өліп жатыр. Егер сұрақтың жауабын білсеңіздер, бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 47-57, қаламыздың коды 872-82. Құрметті көрермен, егер сіздерде байланысы мүмкін болмай жатқан жағдайда, экранның төменгі жағында көрсетілген WhatsApp немесе Instagram әлеуметтік желілеріне хат жолдасаңыздар болады. Осы орайда бүгінгі күн сауалына жауап берем деп хабарласқан алғашқы көрерменіміз байланыста екен. Ендеше қоңырау қабылдайық. Қайырлы таң, көрермен. Қайырлы таң. Қайырлы таң, ата. Жарық бағдарламасы. Таңдарық бағдарламасының сейсен бүгінгі түзгін ұстаушы Аяулы қызым. Қалыңыз қалай, ата? Денсаулығыңыз қалай? Жамай емес айналайын. Құдай деп ақырын ел қасарды әкелі жүріп атқан жағдай ғой. Енді көптен бері даусыңызды өзім естімедім, біраз сағынып қалыппын. Енді рахмет, несің рахмет айналайын. Мен әне кішкене ракетте космический войскі де болған, содан мен науқастанып қаламын ғой. Денсаулығыңызды күтіңіз. Нетіп қаламын, сіздерге қосылмай қаламын. Енді бүгінгі күн сауалы, сыртында 50 батыр жүрсе бәрі өліп жатыр дейді. Осы мен қойшының боласымын. Сонда әжем айтып отыратын осындай кішкене жұмбақтарды. Сол үшін айтуы бойынша бұл қазақ үйді көтеріп,
заводим шамарахан көтеріп тұрған. Елу оқ. Заводим оқ. Керемет барсын. Деп айта мен түсінегім солай. Хабарласқаныңызға рахмет. Енді ата, бүгінгі күніңіз сәтті өтсін. Хабарласып тұрыңыз, жауабыңыз қабылданды. Эфир соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Ал біз хабарымыз әрмен қарай жалғастырамыз. Дәл қазір бізде кезек таңғы ақпарат айдары. Мен Сарқан аудандарының сарыуа қожалықтары қант қызылжасын Ақсу қант зауытына әкеле бастады. Жалпы зауытқа Ақсу, Алакөл, Сарқан аудандарының шаруа иелері өнімді өткізуде. Ал мекеме жұмысқа толықтай дайын. 4 автотаразы мен үйме салушы машиналар қызу жұмысқа кіріскен. Басшысы Самат Нәдірбаевтың айтуынша, бүгінде 250 жұмысшы еңбек етілуде. Өндіріс толық басталғанда 500-ге жуық жұмысшы жұмыспен қамтылады. Сонымен қатар қант қызылшасын шаруашылықтардан сатып алу бағасы 30 мың теңгеден 40 мың теңгеге дейін өскенін атап өтті. Қазақстанда орташа зейнетақы 14 теңгеге өсті. 1 тамызда орташа жалпы зейнетақы 120923 теңгені, одан кейін 1 қыркүйектегі жағдай бойынша 120937 теңгені құрады. Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметі бойынша жыл басынан бері қазақстандықтарға 2,2 триллион теңгеден астам зейнетақы төленді. Ерекше қажеттілігі бар адамдарға күннен күнге жағдай жасалуда. Өңірде әлеуметтік инфрақұрылым нысандары қолжетімді ету бойынша істер атқарылуда. Биыл 162 объектіні мүмкіндігі шектеулі жандарға бейімдеу жұмыстары жоспарланған. Ол үшін бюджеттен 472 миллион теңгеден аса қаражат бөлінді. Қазір 96% жұмыс аяқталды. Әлеуметтік бағдарламалар бойынша басшысы Ермек Мезанбаевтың айтуынша, 2027 жылға дейін барлығы 1200 теңгеге жуық нысанда бейімдеу жұмыстары жүзеге асырылады. Жыл басынан бері кәсіпкерлік мекемелердің қолжетімділігі бойынша әртүрлі тексерістер жүргізілген. Нәтижесінде талапқа сай емес қаламыздағы 15 кәсіпкерлік нысан басшыларына 2,5 миллион теңге көлемінде айыппұл салынды. Ескертулерді ескермеген жағдайда департамент тарапынан тиісті шаралар қабылданған. Дэвис кубогінде Қазақстан теннисшілері алға шықты. Спортшыларымыз алғашқы ойын күні болгариялық қарсыластарына басымдық жіберді. Жекелей сындағы екі кездесуде біздің жігіттер пайдасында аяқталды. Алғашқы матчта алаңға отандасымыз Тимофей Скатов пен Димитар Кузманов шыққан. Қос елдің мақтаныштары намысты қолдан бермеуге барынша тырысты. Бірінші сетте Тимофей Скатов 3-6 есебімен есе жіберсе, бұл ойыншымызды қайрай түскен. Келесі ойында 6-4, 6-3 есебімен жеңіске жетті. Қазақстан құрамасы 2024 жылғы әлем чемпионатының іріктеу кезеңінің алғашқы ойында Голландияны жеңді. Кездесу Альмереде өтіп, 2-0 есебімен біздің спортшылардың пайдасына шешілген. Әлем чемпионатының элиталық кезеңі бірнеше іріктеуден тұрады. Қазақстан іріктеуді негізгі раундтардағы бастаған. Элиталық кезеңде Словения мен Черногория құрамалары бар топтан бірінші болып шықты. Бұл кезеңде топта бірінші орын алған құрама әлем чемпионатына тікелей жолдама алды. Ал екінші орын алған құраманың қосымша ойындар арқылы жолдамаға қол жеткізуіне де мүмкіндік бар. Осы орайда біздің күн сауалымызға жауап беремін деп хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Ендеше қоңырау қабылдайық. Қайырлы таң, көрермен. Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер, Дейсаны Әлғұлсари. Ата, қайырлы таң, көңіл күйіңіз қалай, денсаулығыңыз қалай? Қал жағдай, көңіл күй, денсаулық, ауа райы 106.8. Тамаша, енді сіздерде барлығы керемет болса, бізде өте қуаныштымыз. Рахмет, рахмет. Бүгінгі күн сауалына жауап бересіз бе? Жауап берейік, оқып жіберіңіз. Бір үйде 50 батыр, үй сыртына сүйкелсе өліп жатыр. Бүгін енді бір жұмбақ жасырып отырмыз сіздерге. Иә, бұл сұрақтың жауабы былай, аяулым жан. Сіздердің тіліңізде сіріңке дейді, біздің батыстың тілінде бір жерде оттық дейді, бір жерде шырпы дейді. Тамаша. Керемет ата, енді өзіңіз үнемі бізге хабарласып жауап беріп жатасыз, сол үшін алғыс білдіреміз. Эфир соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Рахмет, айналайын, бақытты болыңдар. Ендеше құрметті көрермен, дәл осы орайда бүгінгі күн сауалын тағы бір мәрте қайталай кетейік. Бір үйде 50 батыр үй сыртына сүйкелсе өліп жатыр. Егер сұрақтың жауабын білсеңіздер, бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 401757, қаламыздың коды 872282. Егер сіздерде байланысу мүмкін болмай жатқан жағдайда, экранның төменгі жағында көрсетілген WhatsApp, Instagram желілеріне хат жолдасаңыздар болады. Ең алғаш болып, әрі дұрыс жауап берген көрерменге дайындаған сыйлығымыз бар, сондықтан қапқалмаңыздар.
Талғорғанның ең әдемі аруы анықталды. Өткен аптада қала дәстүрі бойынша Мисс Талғорған сұлулар сайысы өтті. Байқауда 15 қыздың келісі келбетімен ақыл парасаты өнер білімі сыналды. Осымен 14-ші рет өтіп отырған әдемі шараның куәсі болып, біздің тілшіміз Аяужан Мұхамеджан барып қайтқан екен. Ендеше сюжетке кезекті бермес бұрын осы орайда бізге хабарласқан көрерменнің қоңырауын қабылдасақ. Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум, алла жұрты, қайырлы таң. Қайырлы таң, аға, қалыңыз қалай? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар, жақсы ма? Бізде барлығы керемет, тамаша. Күздің салқыны үсті ғой енді, бәрі жағдай жақсы енді. Бірс айтасыз, иә, біраз күн салқындап. Өздеріңізде қандай жаңалықтар болып жатыр? Иә, жаңалық дегенде ауылда сол енді күнделікті жаңалық көп қой енді. Соның ішінде мына енді қарттар күні келе жатыр, соған байланысты радио күні келе жатыр, осыған байланысты шаралар өткізіліп жатыр енді, жарыстар өткізіліп жатыр. Тамаша, тамаша, керемет. Енді бүгінгі күн сауалына жауап бересіз бе? Иә, береміз. Енді жаңа бірінші болып жаңа барыс атамыз айтып кетті ғой, оқ деп енді. Оның да кішкене мазмұны келеді. Ал енді оның кейінгі дүйсел ағамыз айтып кетті, оның да мазмұны келеді. Екеуі де. Енді менің сол ойлап отырған нұсқам сол жаңа дүйсел ағамыз айтқан сіріңкесі. Тамаша. Бұл сіріңке өзі аты көп қой, сіріңке дейміз, шақпақ дейміз, спешка дейміз, ортық дейміз, көрт дейміз, шырпы дейміз. Осындай атаулары бар енді мына біз қазақстанда жетік нелеріміз ғой, енді осындай аттар бар. Иә. Тамаша, енді расымен де бір ғана сөздің бізде қазақ тілінде қаншама баламасы бар, әр өңірдің өз диалектісі бар деп айтып жатсыз ғой енді. Иә, иә, осы баламаның бәрін біз енді түсіне береміз, кейбір жерде түсінбей қалуы мүмкін. Дұрыс айтасыз. Алты баламаның бәрін біз түсінеміз енді оңтүстік қазақстан. Тамаша, хабарласқаныңызға рахмет, жауабыңыз қабылданды. Эфир соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Ал дәл қазір кезек сюжетте. Талдықорған ару атағын алу мұндағы барлық қыздың арманы, бірақ бұл жүлде ең үздік деп танылған қызға ғана бұйырады. Қазір мұнда қыздар соңғы дайындықтарын жүргізіп жатыр. Сұлулар сайысына бұл қыздар бір ай бойы дайындалды. Қазір міне сахнадағы соңғы әзірліктерін жасап жатыр. Бойжеткендер бірінен бірі асады. Қайсын алсаң да жеңіске лайық. 15 қатысушының бірі Зарина Орынбасар жеңістен үмітті. Сұлулар сайысында алғаш рет бағын сынап отыр. 15 жастағы ару болашақ дәрігер. Байқауға Талдықорған медициналық колледжінің намысын арқалап келген екен. Болашаққа деген мақсатым еш нәрседен мойынсынбау, яғни қолымнан келетініне мен сенімдімін. Кез келген нәрсеге толықтай сенімді болу, өзіме сенімдімін яғни. Кіл жүректің ішінен үздігін таңдау үш кезең бойынша жүргізілді. Алдымен қыздар өздерін таныстырды. Сөз саптауы, сөйлеу мәдениеті, дауыс ырғағы сыналды. Екінші кезеңде қатысушылар топтық би биледі. Мұнда олардың икемділігі, өнері, сахнадағы жүріс тұрысы сыналды. Ал ақтық кезең арулар нағыз өздерін көрсететін қызған сәт болды. Бұл жерде бойжеткендер сәнді кешкі көйлектерін киіп, сән үлгісін көрсетті. Келісті келбеті, сән сымбаты, талғамы тартысқа түсті. Мисс Талдықорған байқауының ерекшелігі жылда ғимараттың ішінде болатын, биылғы жылы ашық алаңда халық көп келсін деген мақсатпен жаңағы далада өткізіп жатырмыз. 4-5 сағатқа созылған сайыстың қорытындысын шығару қазыларға оңай тимеген анық. Барлығының ұпай сандар сараланып, соңында Талдықорған тәжі бір аруға бұйырды. Ол 20 жастағы Аяжан Жұмагереева. Қатысушылардың барлығына да арнайы сыйлықтар мен марапат табысталды. Аяужан Болатқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Таң жарық бағдарламасы. Ал құрметті көрермен, қонақжай студиямызға келіп жайғасқан алғашқы меймандарымыз бар. Таныстыра отырайын, жаңа ғана енді сюжеттен өздеріңіз көріп жатсыздар. Өткен аптада қаламыздың сұлулары анықталды. Сол сұлулар бүгін біздің студиямызда қонақта. Рұқсат болса таныстыра кетейін. Аяжан Жұмагереева, Құдайберген Анель және Нұрмұхамед Тілінес. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Қайырлы таң қыздар. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, көңіл күй керемет. Енді өздеріңіз көргеніңізге өте қуаныштымыз. Өткен аптадан бері қаламызда бір дүбірлі той өтті десек болады, барлығы шулап, биылғы сұлу кім болады деп. Жалпы сезім қалай енді жеңіс өздеріңізде? Қазір енді көріп отырмыз шекелеріңізде бір-бір тәж тағып отырсыздар әдемі болып. Айта кетсеңіздер, осы байқау туралы қалай өтті, ұнады ма? Жалпы осы жылы байқау өте керемет деңгейде өтті десек болады. Негізі осыған дейін бұндай көлемде Мисс Талдықорған байқауы өткен жоқ. Осы жылы осы біздің жастар орталық алаңында барлық халықтың алдында шығып өнерімізді көрсеттік. Әрине өте толқулы сәт қой. Бірақ сонда да қыздардың барлығы өздерін жақсы көрсетіп алға қойған мақсатты орындап шықты десек болады. Тамаша.
Енді қыздар байқауға қателеспесем 15 қыз қатысты, және биыл байқау 14-ші рет дәстүрлі түрде ұйымдастырылған екен. Енді 15 қыз деген аз емес, өздеріңіздің бәсекелестеріңіз көп болды. Сол жайында айта кетсеңіз, кастингке қалай бардыңыздар, қандай қыздар келді, бір мықты қарсыластар болды ма, олар қай жақтан келген? Кастинг кезінде, кастинг бізде Өтенай ауылында өтті. Сол мәдениет үйіне барлығымыз жиналған болатынбыз. Негізінен қыздар саны 16 қыз болатын. Кейіннен белгілі бір жағдайларға байланысты бір қыз келе алмай қалды, қатыса алмай қалды. Соңынан іріктеліп 15 қыз шықтық. Дайындығымыз күрделі өтті, деп айтсам да болады. Барлық қыздар өзін барынша көрсете білді. Бізді байқау жюриларымыз біздің дайындықтарымызға да келіп, бізді көріп жүрді, сынап жүрген болатын. Міне сол арқылы да іріктеліп шықтық десем де болады. Тамаша, енді жалпы кастингке неше қыз қатысты? Естеріңізде бар ма? Нақты саны белгісіз. Өте көп болды. Көп болды, иә. Енді жылда жалпы осы байқауды білеміз ғой, енді өзімізде түсірілмен барғанда кастингтің өзінде қаншама қыздар болады, тіпті келу жылап жатқан кездерде болады, кастингке өтпей. Осындай бір есте қалатын оқиғалар болды ма? Кастинг уақытында немесе дайындық барысында? Негізінде? Болған жоқ, негізі бәрі қобалжу болды әрине, бірақ ондай осы жылы қыздардың барлығы сондай өздеріне деген сенімді сондай бір қыздар келді, сондықтан да иә болады әрине, кейде мүмкін менікі емес шығар деп беріле салғың келеді, бірақ алға қойған мақсат болғаннан кейін, арман болғаннан кейін шегінуге жол жоқ болды. Керемет, енді жаңа айтып жатсыз ғой, менікі емес, кейде тіпті бір беріле салатын уақыттар да болды дайындық барысында. Енді сіздер үздік болып атандыңыздар, үшеулеріңіз ерекше осы 15 қыздың ішінде. Неліктен осы бірінші, үшінші орынды көріп отырмын және мисті көріп отырмын, сіздерге бұйырды деп ойлайсыздар? Несімен сіздер басқа қыздардан ерекше болдыңыздар? Негізінде мен өзім әлемдік ареналарда бокстан еліміздің намысын қорғап жүрген қыздардың қатарынанмын. Тамаша. Бокстан халықаралық дәрежедегі спорт шеберімін, бірақ бұл маған ешқандай да бұл конкурсқа қатысып, өзімді нәзіктік жағынан, сұлулық жағынан сынауыма ешқандай кедергі келтірген жоқ. Және де менің басқа қыздардан бірден бір ерекшелігім де осы деп білдім. Мен бұл конкурсқа қазақтың қыздары, бұрымды қыздары қаншалықты намысшыл, қайтпас қайсар, батыр бола тұра еш уақытта нәзіктігін, сұлулығын жоғалтпағандығын барлық әлемге паш еткім келді. Сондықтан да бұл мені алға жетелеген басты сондай мақсаттарымның бірі болды деп айтамын. Керемет, таңғалып отырмын. Мен мысалы сізді сырттан көрсем боксқа қатысты деп мүлдем ойламайтын едім. Тіпті Әділ қазақ қатысты да бұны естігенде біраз таңғалған шығар. Осындай нәзік әдемі қыз қалай боксқа қатысады деп. Енді өздеріңізде қандай ерекшелік болды? Өзі дайындық кезінен бастап бізді байқап, сынап, қай қыз қай жерде жүр, қалай жүр деген сияқты бәрін қарап, сынап көрді ғой. Яғни біз барынша сол дайындық кезінен өзімізді көрсеттік дейсіздер ғой. Керемет, енді осы байқау туралы айта кетсеңіздер, неше кезеңнен тұрады, қандай өнер көрсеттіңіздер? Енді білуімізше, әдетте сұлулық байқауларында таныстыру, өнер көрсету. Негізінде осы жылға дейін мен былтырда қатысқан болатынмын, бағымды сынадым. Басқаша форматта болды. Біз тек қана дайындық барысын өзіміздің хореографпен дайындалдық. Сөйтіп финалдық күні тек қана сол кезде келіп, қарап, бақылап шешім шығарған болатын. Ал осы жылы кішкене өзгеше. Жюрилер алғашқы күннен бастап біздің жанымызда жүріп, жаңағы қыздар айтып отыр ғой, жүріс-тұрысымызды, қылығымызды, тәрбиеміздің барлығына қарап, сөйтіп қаншама күн бойы осы ақтық сайысқа дейін өздерінің парақтарына түртіп алыпты десек те болады. Сөйтіп әрқайсымызбен жеке сөйлесіп, сұхбаттасып, сондай кезеңдерден кейін тек қана осы келбетімізге, жүрісімізге қарап емес, сырласып та жақынырақ танысып, сөйтіп шешім қабылдады осы жылы. Тамаша.
Расменде, енді қаламызда түрлі блогерлер бар, және сол Әділқазы болған бір блогердің әлеуметтік парақшасын көргенімде байқау туралы жазған екен. Жалпы көп адамдар айтып жатады, бұл байқау әділ емес, сатып алынған деп. Алайда біз қыздарды барлығын таңдық деп. Енді осы сөздеріңіз дәлел болып отыр. Бұл өте бір жақсы тәсіл десек болады. Сіздерде бір күнде ғана анықтап емес, мақтана соншама күн қастарыңызда болып, кімнің қандай екенін біліп алды дейсіздер. Енді жалпы кастингтен бері осы байқауға дейін неше уақыт дайындыққа берілді? Күнде дайындалдыңыздар ма? Неше сағаттан? Біздің ең алғашқы дайындығымыз ол 3 қыркүйек күні өтті. Біз таңғы сағат 10-нан бастап, дайындыққа 9:45-те жиналып, кешкі сағат 5-6-ға шейін жүрдік. Өзімізге аяғымызға биік өкшемізді киіп, күні бойы аяғымыз талса да өзімізді көрсету үшін асанка дейді ғой. Өзіміздің денемізді тік ұстап, келбетімізді әрдайым күлімсіреп, жылы жүзбен жүрдік. Бұның бәрі сыналды. Және де міне соның нәтижесі деп білеміз. Қазіргі кезде үшеуміз осы жерде отырмыз дейсіз. Отырмыз. Тамаша. Расымен өзім қызығып отыр. Мен де қыз бала болғаннан кейін кез келген сіздің орныңызда, сіздердің орындарыңызда болғылар келеді деп ойлаймын. Жалпы мисс деген қандай болады, ол қандай сезім деп. Сол бір сезімді еске түсіріп, сол бір сәтті еске түсірсек, аттарыңызды атап жатқан кезде қандай сезім болды? Қаншама кішкентай қарап отыр дейді. Қыз армандайды ғой. Телевизордан көреміз мысалы кішкентай кезімізден. Мисс Қазақстан бәрі өтеді ғой. Армандайтын мен де осылай шықсам ғой деп. Сол арманым орындалып тұр, қуанып қалдым. Негізінде білесіз ба? Біз осы марапаттау сәтіне дейін екі жақта тұрған болатынбыз. Маған қарама-қарсы Дильназ тұрды. Енді мен бұл қызды өзім бұрыннан танимын жалпы. Бір би тобында өнер көрсетеміз. Және де осы 4 жеңімпаздың арасынан ең шынайы эмоция Дильназдан ғана байқаған сияқтымын. Иә. Дильназға қарап тұрмын да, оның есімін атаған кезде Дильназдың енді эмоциясы, шынайы күлкісі енді керемет болды. Құрбыңызға қарап, сізде біраз қуанған сияқтысыз ғой, сол жерде қатты қуандым Дильназ үшін. Бұл енді әрине өте адамды қобалжытатын уақыт қой. Бұл сәтте барлығымыз толқып, ішімізден өзіміздің атымызды атаған кезде қалай шығамыз, түкке де сене алмай. Бізде осы жылы Miss People Choice деген не болды, номинация болды. Сол кезде менің есімімді атардың алдында сол номинацияны берген ұсынған болатын. Оны Карина деген қыз ұтып алды. Және де менің ойымда сол қыз Miss атанды деген ой болды. Сол сәтте өзімді ішімнен жаман болып қалдым да, мен вице емес, қада лайық болмай қалдым ба деген ішімде жаман бір ой болды да, көзіме жас толып, сондай толқулы сәт болды. Енді көңіл күйім түсіп жатқан кезде, мисс Талдықорғанды объявлять етіп жариялай бастады. Сол кезде менің қаланың әкімі шығып, мен өзімнің тегімді, атымды оқыған сәтте, көз жасымды тоқтата алмай, бүкіл ішіндегі эмоциям сыртқа шығып, қобалжып шықтым. Тамаша. Талдықорған қаласының әкімінің сөзін бізде естідік. Ол кісінің көзі біраз қобалжыған сияқты, маған айтып жатыр, біраз сөз деп, мен бірақ уақытты сөз алмаймын деп. Сондықтан жаңағы Әділқазылардың өзі сондай бір қобалжу сәтте болғанда, сіздердікін енді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес шығар. Енді жалпы кез келген байқауға шыққан адам қобалжиды ғой. Сондықтан ол бір ерекше байқау. Қаншама қыз тұр, қаншама халық қарап тұр. Енді расымен де биылғы байқаудың ерекшелігі ол ашық алаңда көлемді түрде өтті. Иә, қаншама халық көріп отырды. Жалпы халық демекші қошемет қалай болды өздеріңізге? Жақындарыңызда болған шығар соның арасында? Негізінде осылай үлкен халықтың алдында үлкен алаңда болған дұрыс па деп те ойладық. Себебі осы дайындық барысынан бастап бізді әлеуметтік желілерге сала бастады ғой. Сол кезден бастап неше түрлі комментарийлер, теріс пікірлер десек болады. Иә, өте көп болды. Содан кейін өзі сол жастарда болғаны дұрыс па деп те ойладық. Халық өз көзімен көріп, жақынырақ келіп танысып та суретке түсіп те жатты. Сондықтан да негізінде өте дұрыс. Қыздарға берген қолдауы да өте керемет болды. Тамаша. Қыздар енді жаңа айтып қалдыңыздар, теріс пікірлер болды деп. Неге деп ойласыздар? Неліктен олай халық? Таныстарыңызда бар шығар, соның ішінде көре алмайтын адамдар да бар шығар мүмкін. Иә, кім біледі. Енді негізінде білмеймін, өздері батылдығы жетпегеннен кейін ба отырып алып
аннандай комментарийларда барды. Осы қаламыздың сұлу қыздары қайда, бұларды қайналып келгенсіңдер деген сондай комментарийлар жазған кезде, оларға қыздардың да жауабы табылып жатыр да. Біз үйдеміз, ондай жақсы ақылды қыздар үйде отырады, ондай жерге бармайды деген. Сөгізде ойлап қаласың, сөгізде ойлап қаласың, сонда мен дұрыс емес жолға түстім ба, жоғалды не істеп жүрмін дегендей. Бірақ енді әрине ол ондай комментарийлар ешқандай бізге кедергі болған жоқ, біз тек қана шыңдала түстік. Керемет. Яғни барлығы шынайы болды. Енді келесіде біліп жүресіздер, байқаудың қалай өтетінін, біраз қаталды болуды, тәжірибені де жинадыңыздар. Енді осы байқаудан ұтқаннан кейін сіздерге сыйлықтар жайлы бір жолдамалар жайлы айта кетсек, енді қаламыздың жалпы несі анықталды, енді еліміздің несі анықталу керек. Соған сіздер қатысасыздар ма, кім қатысады, сол жайлы айта кетсеңіз. Негізі жыл сайын қаланың аруы атанған қыз мемлекеттік байқауға баратын. Сол өткен жылы бізге белгісіз себептермен біздің аруымыз бармай қалды. Бірақ осы жылы мен өттім деген сенімдемін. Біз осы мес атанғаннан кейін ертесіне мес Қазақстан байқауына видео жіберген болатынбыз. Енді бұйыртса, осы жылдың 99 айында мес Қазақстан байқау өтетін болады. Сол дайындық Алматы қаласында өтеді, соған бұйыртса дайындаламын. Және де өзіміздің қаламыздың атағын қорғап шығамын деген үміттемін. Негізінде Мисс Қазақстан байқауының да форматтары сәл кішкене өзгерді десек болады. Себебі осы жыл, былтырғы жылға дейін әр қаланың таңдалған сұлулары баратын ол сайысқа. Ал былтырғы жылдан бастап фото ретінде бізді ұсынады қаланың міне осы мисс және вице-мисс қыздарын, солардың арасынан сол мисс Қазақстан дирекциясы кімді таңдаса, сол барады деп сондай шешімге келген екен, және де кастинг бойынша да өтуге болады. Яғни біраз биылғы байқаулардың өзгертулері басқаша. Қыздар, енді құпия болмаса, өздеріңіз жайлы біраз ақпарат айта кетсеңіздер, қазір қай жерде оқисыздар, жастарыңыз нешеде? Жаңағы мисқа қатысуға, қателеспесем, 16 жастан бастап қатысуға болады, иә? Мен Құдайберген Анель Мұхтарқызы, жасым 22-де. Қазақстан Республикасының спортты дамыту дирекциясында спортшы нұсқаушы маманымын. Керемет. Мен Нұрмұхамбет Тілназ Асхатқызы, жасым 21-де болады. Осы жылы Илья Шансүгіров атындағы Жетісу университетін бітірген болатын. Бастапқы әскери дайындық мамандығы бойынша мұғалім боламын. Керемет. Мен Жұмагереева Аяшан Ахметовна. Осы қаламыздың тумасы болып табыламын. Қазіргі таңда Алматы қаласында Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде биология маманы ретінде білім алып жатырмын. 3-ші курс студентімін. Тамаша. Енді алдағы жылдарыңызға, жоспарларыңызға сәттілік тілейміз өзіміздің атымыздан. Рахмет осылай қаламыздың атын қорғап, алда мені бұйырса, облысымыздың жалпы атын қорғайын деп отырсыз. Соған да сәттілік тілеймін. Аман есен өтіп, жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін, оқуларыңызға сәттілік тілеймін. Осылай әдемі болып жүре беріңіздер. Енді біздің кішігірім дайындаған сыйлығымыз бар. Редакторларымыз алып келіп берсе, мүмкін болса соны табыстасақ. Енді бүгін сіздер келеді деп дайындалдық ұжыммен. Рахмет сіздерге көп көп. Екі гүлді де бере сал. Осы сұлулар келеді деп бізге айтып, кешелі бері дайындалдық. Өздеріңізге дайындаған гүл шоқтарымыз бар. Рұқсат болса мен табыстайын. Енді жалпы мынау гүл Жетісу телеарнасының атынан сіздерге алдағы өмірлеріңізге сәттілік тілеймін. Осылай сұлу болып жүре беріңіздер. Және біздің редакциямызға бүгін таңертең бір құпия жаннан Анель сізге гүл шоқтар келген екен. Есімі жазылмаған. Құтты болсын дейміз. Бүгін студиямызға арнайы уақыт бөліп келгендеріңізге де рахмет. Күтеміз сүйінші жаңалықтармен өздеріңізді. Ал құрметті көрермен, хабарымызбен қарай жалғастырсақ, жалпы дамыған заманның озық технологиялары таңғалдырудан жалықпайды. Қаратал ауданы Қанабек ауылы маңындағы Гладиус Қаратал егіс алқабында өткен егінжай күні аясында сала мамандары шетелдік Канзино Смарт жүйесімен танысқан еді. Мамандардың пікірінше, бұл технология арқылы жұмысшылардың уақытын үнемдеуге болады, сондай алатын нәтижеде оң болады. Тәжірибе алмасуға бағытталған шараға мұрындық болған облыс шаруашылығы екен. Ендеше бейнематериалдан бірге білейік.
Гладиус Каратал жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2001 жылы құрылған. 300 гектардан аса аумағы бар. Қызылшамен қатар жоңышқа жүгері өсірумен дайналысып келеді. Биыл 22 гектар қызылша аумағында Convinzo Smart жүйесі енгізіпті. Тиімділігі жерді қолмен емес, арнайы техникамен қопарып түптейді. Серіктестік басшысының айтуынша алғашқы смарт технология оң нәтиже беріпті. Сонымен қатар жазды күні су тапшылығы орын алса да, едәуір бой көтергенін айтады. Науқызша екі рет суыққа теген, потом бұршақ болған. Қазір ешкім даже полеға қарасаңыз, даже ойына ешкім түспейді, что осында неде жағдайға қант қызылша түскен. Жаңа технологиямен біз қант қызылшасын Жетісу облысты президент тапсырма бойынша 6 есе көбейтеміз. Келесі жыл уже крестьяндар көп осында технологиямен егет. Егінжай күнде жиналғандарға тәтті түбірді өсіру технологиясы мен аталған дақылды зиянды организмдерден қорғау схемасы көрсетілді. Сондай-ақ өзге өңірден келген 30-ға жуық заманауи техникалармен танысып, оның тиімділігін сұрап білді. Осы көріп тұрған қызшалар мына жерде, бұл тәпкісіз. Арам шөп қорайдың бәрі сол кондизермен өлтіру. Міне осының өзі қазіргі жағдайда бұл енді бұл инновациялық прорыв дейді. Алға басу. Егер де осының бәрін біз арғара егеретін болсақ, сонша жеңілдік туады. Бұл Еуразия Групп компаниясының әкелген Қазақстандағы алғашқы қызмет көрсететін алып техникасы. Мына 30 метрге жайылатын қанаттар арқылы жабайы өсімдіктер мен зиянды жәндіктердің көзін бірден жояды. 8 сағат жұмыс ішінде 600-700 гектарды қамтып үлгереді. Евразия Групп Қазақстан компаниясы Қазақстан Республикасында 25 жылдан аса жұмыс жасап жатқанына, бізде John Deere комбайндар мен тракторлары, GCB тиеуге арналған техникалар, гримме көкөніске арналған техникалар, топырақ өңдеуге және себуге арналған вадырсат техникалары дүние жүзіндегі ең бірінші премиум сегменттегі брендтермен жұмыс жасаймыз. Біздің өңірде, Талдықорған өңірінде біздің техникалар өте қатты дамыған, көптеген техникаларда ауыл шаруашылықтары иелерінде бар. Егінжай күніне сала мамандарымен қатар студенттер де қатысты. Жетісу университетінің түлектері арнайы келіп іс жүзінде көрді. Бүгінгі таңда біз осы егінжай мереке күні болып жатыр. Біз бұл жерден қант қызылшасын көріп, техникалармен танысып, оны оқу жүзінде, практика жүзінде пайдаланып, жаңа нәрселерді үйреніп, жаңа қырымыздан танып жатырмыз. Не бір дәрілерді, қоспаларды көріп, соны практика жүзінде пайдалануға мүмкіндік алып жатырмыз. Шараға облыстық шаруашылық басқармасының басшысы да қатысты. Мәліметіне сәйкес ағымдағы жылы облыста 8700 гектар жерге қант қызылшасы себіліпті. 15 шаруа қожалығы соның 800-ден астамына бүгінгі таныстырылған Convinzo Smart технологиясын қолданған. Сондықтан тәжірибе алмасу үшін өзге де сала мамандарын шақырған. Шетелдік жаңа гибрид облысымызға енгізіп отырмыз. Бұл Convinzo Smart. Бұның ерекшелігі қант қызылшасының шөптеу жұмыстарын шегерет, техникамыз жаңартпасақ технология жаңармайды. Сондықтан да облысымыздағы осы техниканы, минерал тыңайтқыштар бар, жаңағы химикаттар бар, соның барлығын жеткізуші компаниялардың барлығын басын қосып, бүгін осы іс-шарамызды өткізіп отырмыз. Басқарма басшысының айтуынша, облыстың өнеркәсіп кешенінің алдында бірқатар ауқымды міндеттер тұр. Мәселен, егін шаруашылығында минералды тыңайтқыштар мен пестицидтерді қолдану, су үнемдеуді арттыру мен жоғарғы өнімді сапалы тұқымдарды пайдалану қажет. Ал Convinzo Smart технологиясы әзірге 8 ауданда қолданысқа ие. Алдағы уақытта өңірдің барлық шаруа қожалықтары игеруді қолға алмақ. Шалқар Нұрмұхамед, Дамир Нұрмұхамед, Таң жарық бағдарламасы. Құрметті көрермен, қонақжай студиямызға келіп жайғасқан тағы бір мейманымыз бар. Таныстыра кетейін, бізде бүгін қонақта әртіс, мәдениет саласының үздігі Айбол Құдайберген ағамыз. Қош келдіңіз, аға. Рахмет, рахмет. Таң қайырлы болсын, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, Аллаға шүкір, бәрі жақсы. Таңертеңнен тұрып, сіздерге келдік. Шақырғандарыңызға көптен көп рахмет. Осы Жетісу телеарнасына жылда келіп тұрамыз. Әрине, тамаша. Біз де өте қуаныштымыз өзіңізді тағы бір мәрте студиямызда көргенімізге. Енді менің эфиріме алғаш рет келіп отырсыз. Сондықтан өте қуаныштымын өзіңізді көргеніме. Жалпы енді білеміз, өзіңіз өнерде жүрсіз. Талай жылдан бері көрермендеріңізді танитыны сөзсіз.
қазіргі таңда қандай жаңалықтарыңыз болып жатыр? Көптеп енді студиямызға келмедіңіз, білсе кетсеңіз. Енді көпшілігі біледі, біз 2002 жылы осы Талдықорған қаласына келгенбіз. Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласы болғандықтан, осы жақта мәдениет ошағы, ордасы бәрі Алматыдан көшіріліп, соның ең алғаш Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониясының жұмысы осы жақта басталды, жаңадан басталды. Сонда біз жас маман ретінде келгенбіз, консерваторияны бітіріп, одан осы жақта біраз жылдан кейін үйленіп, балалы шағалы болып, енді міне былтырдан бері Алматы облысы мен Жетісу облысы деп бөлініп, филармониямызда жаңағы 60-40% ретінде бөлінді де, 40% Қонаев қаласына кетті, 60% осы Талдықорған қаласында қалды. Енді мен сол 2002-ден бері Адырна, 10 жыл Адырна фольклорлық этнографиялық ансамбльде жұмыс жасадым. Оның жаңағы Қобыз-сарыны фольклорлық этнографиялық ансамбльде жұмыс жасадым. Одан енді 10 жыл Сазген фольклорлық этнографиялық ансамбльде жұмыс жасап келдім. Сонымен жалпы айтқанда Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониясында 20 жыл жасадым. Енді қазір осы Талдықорғанда қалам деп шешімге келіп, осы Мұқан Төлебаев атындағы Қазақ ұлт аспаптар оркестріне қалдым. Оркестрінде қалдым. Қазір шертерші, аспапшы ретінде біздің филармониямыз осы жақында ғана Дәнеш Рақышевтың аты берілген. Дәнеш Рақышев атындағы Жетісу облыстық филармониясы деп аталады. Сонда жұмыс істеп келе жатыр. Қазір сол жерде қызметтеміз дейсіз ғой. Тамаша. Жалпы шығармашылық жағы қандай болып жатыр? Қандай жаңалықтар? Алдағы қандай концерттеріңіз бар? Енді алдында ансамбльде жұмыс істеп жүрген кезде ансамбльдің жұмысы бағыты бөлек болатын. Ол жерде көбінесе сен өзің жеке дара аспапшы ретінде өз-өзіңді танытып көрсете білетін боласың. Ал енді оркестрде ол жерде бәрі дирижерге бағынады. Енді біз енді тыныш дирижерге бағынып отырмыз. Енді ал шығармашылық болғанда бұрын енді жазып кеген күйлерім бар әр аспапқа. Бірақ енді қазір өкінішке орай енді ондай шабыт келмей жатыр. Енді ол күйдің өзі шабыттан шығады ғой. Шабыттан, бір ойдан. Енді әзірге ешқандай жаңа шығарма шығып жатқан жоқ. Мүмкін шығып болатын шығар, өйткені бір ойлар келіп жатыр. Алайда қоржыныңызда бар ғой енді өзіңіздің келеріңіз. Мүмкін болашақта шабыт шарықтап, одан да көп жазылатын шығар. Енді сондай үміттеміз. Енді шабыт деген аяқ асты кеп қалады. Небір жағдайға байланысты, небір қуанышқа байланысты, небір қайғыға байланысты дегендей. Енді соңғы рет шығарған күйлерім өзі бір сонда қайғы мұңлы болып шыққан. Сол пандемия кезінде мұң деген шығармам бар. Онда да сол қызық шыққанның өзі. Бізде карантин кезінде филармониямыздың әртістері жеке басында әуелі бір адамнан, сосын кейін екі адамнан, кейін төрт адамнан аспайды деп сондай тапсырмамен концерттер, онлайн концерттер беріп жүрді. Сонда жаңағы квартет, мынау шекті аспаптардан, оркестрдің ішіне құрылған шекті аспаптардан квартет құрылды. Солар өздері тапсырыс берді. Бізге жаңа бір қазақша бір шығарма керек еді ай бұл. Біз енді жаңадан, әйтпесе бәрі ойнап жүргендерін енді қайталамай қояйық деп. Сонда тапсырма, сонда ұсыныс тастағаннан кейін ойланып, енді ол мен осындай жазамын деп ойламаймын. Өзі бір әуен келетті, сонда жаңағы сол шекті квартет аспабына жазып беремін. Енді өзімді мұңлы болып шыққаннан кейін атын мұң деп қоя саған. Сол бір кезеңді, сол бір еліміздегі ахуалды жазып шықтым дейсіз ғой. Ие. Енді өзіңізге қиын болған жоқ болсындай ауыр шығарманы жазу, қанша уақытыңызды жұмсадыңыз жаңа? Енді сізге бір тапсырма берілгеннен кейін отырдыңыз ба, немесе оған дейін оны қолға алып жүріп едіңіз, осы бандай туынды шығарсам деп? Жоқ, ол бұл шығарма қалай шығатын, жаңа айтып отырмын, шабыт дейді, жаңағы әртүрлі жағдайға байланысты ғой, шабыт кеп қалады. Жаңағы айтқаннан кейін өзі ойда жүреді, ол әр қалай айтқаннан бастап
неше күннен шығатын ол бір белгісіз. Өзі бір күнде шығама, жоқ әлде бір аптада шығама, бір айда шығама. Бірақ енді сол арада, тез арада шығарып бердім. Енді ары кетсе бір 3 күн ба, 4 күн ба, өйткені ойда жүреді ол нәрсе. Жаңағы енді мына жаңа әріптестердің, достардың концерті жақын қалды. Соларға енді жаңа шығарма керек. Енді олар маған адам сияқты тапсырма беріп жатыр, сұрап жатыр. Енді бұларды мен жаңа не алып қоймайын, үмітін үзбейін деп жаңа шығарып, ұятқа қалдырмайын деп. Сонда жаңа ойда жүрген екен. Енді балконға шығып, бүйтіп ойланып тұрған кезде жаңа әуін ойға келеді. Содан жүгіріп барып, шертерімді алып барып, қолыма қандай аспап түседі, соны аламын да, сол ойнап-ойнап, одан нотаға барып түсіріп. Енді қиыншылық ол профессионалдық енді түрде, ол өзім, біз енді оны өзіміз білеміз де қиыншылықты. Енді ол инструментовка дейді, жаңа әр аспапқа өзінің партиясын жазу. Мысалы, 4 аспап болса квартет, ол 4 аспапқа бірдей емес, әртүрлі партия жазу керек, әуендер жазу керек. Тамаша, бұл енді қаншама еңбек, қазір сіз сөзбен оңай айтып отқаныңызбен өзім түсініп отырмын, қаншама түн, қаншама күн оны ойланып. Бұл сұрақты неге қойып жатырмын? Маған себебі өнер адамдары меніңше кез келген уақытта, кез келген нәрсеге дайын жүретін сияқты, және бір қойын дәптері болады. Сонда бір түртіп жүретін сияқты, бір жаңа шабыт аяқ асты келеді дейсіз ғой. Иә, иә. Соны сұрап жатқан ғой, өзіңізде қалай болды деп. Дәл сізде де солай өзім. Жоқ, енді дұрыс, енді қойын дәптер көбінесе енді менің білімімше ол ақындарда болады, және оқыпты композиторларда. Біз енді оқыпты композиторға жатпайтын шығармыз, өйткені әуен қалай келді, соны ойланып жүреміз де. Оны шынымен де түртіп алмасақ, ол ұмытпап қалады, ұшып кетеді қайтадан. Енді мен өз басым жаңа қалай келді, жүгіріп барып, оны жазып алуға тырысамын. Және де сол арада оны тұтас бір шығарма ретінде, тұтас шығарма ретінде жазуға тырысам. Тамаша. Енді бұл сіздің бір жаңағы белгілі бір аспаптарға жазған туындыңыз. Жалпы эстрада жағына ән жазуға қалайсыз? Жоқ, эстрада жағына ән жазғам жоқпын. Енді ұсыныстар түссе мүмкін, бәлкім. Мен эстрадаға, жалпы өзім эстрадада жүргендіктен этнорок, тигрохаут этнорок тобындамын. Өзім эстраданы былай тыңдаймын, бірақ енді кез келген эстрада емес. Өте бізге енді қызықты эстрадалар болады, ол жаңа рок, оның ішінде этнорок. Сол бағыттағы музыкаларды тыңдаймыз. Енді біздің Қазақстан эстрадаларын бәрін тыңдамаймын. Ода да жаңа қазақи нәрселерді ғана тыңдаймын. Қазіргі енді заманда жаһандану кезінде әуені түсініксіз. Бәрі Европаның кіма, қазақтың кіма, кімдікі екені белгісіз. Сөзін алып тастасаң, тыңдасаң, ешқандай қазақи иіс шықпайды. Өз басым табиғатым жаңағы мынау қазақи дәстүрлі жаңа әуенді жақсы көремін. Тамаша аға. Енді расымен де көріп отырмын, бүгін студиямызға бірнеше біз білмейтін тіпті аспаптарды алып келген екенсіз. Рұқсат болса соларды таныстырып, әрбіреуінде бір үнін шығарып, әнін шығарып бүгін студияда. Әрине, мына мен сіздер студияға шақырғандықтан мен ылғи да алып келуге тырысамын әр аспаптарды. Ал енді мына қолымдағы бұл қазақта шаңқобыз деп аталатын аспап. Аты айтып тұрғандай шаңқобыз, бұл бүкіл халық, әлем халықтарында бар. Мынау әлем халықтарында бар шаңқобыз деп аталады. Бұл шаң деген сөзді шаң, шың деген темір деген мағынада береді. Қобыз деген аспап. Жалпы қобыз деген ол музыкалық аспаптардың бәрін атын қобыз, домбыра деп те атай береді. Сондықтан мынау шаң қобыз, ол жаңа қобызға, қыл қобызға, прима қобызға, жасым қобызға, нар қобызға ешқандай қатысы жоқ. Бұл бір байланыстыратын музыкалық аспап. Енді бұның үні мынандай. Керемет аға. Бұнда енді біз көбінесе бір тарихи киноларда естіп жатамыз, фильмдерде естіп жатамыз. Өзім расымен де алғаш рет естуім, өте ерекше екен даусы. Енді жаңа шаңқобыз өте қарапайым аспап болғандықтан бұны ойнау оңай емес. Бұны жай ритмикалық ырғақтар ойнай берсе болады, бірақ мен жаңа ойнап берген, енді сіздерге естілді ме, естілмеді ме, қысқа ғана ойнап бердім, қазақтың халық әні Ағажай Алтай болатын. Енді мына қолымдағы аспап, бұны сас сырнай дейді. Бұл енді 70-71 жылдары отырар
қаласының археологиялық жұмыстарының арқасында сол жердің астынан табылған қаздың жұмыртқасындай ғана көлемдігі бір саздан жасалған аспап табылады. Соны археологтар Болат Сарбаевқа табыстайды. Мына музыкалық аспап болу керек, осыны зерттеп қараңыз деп. Сонда жаңа Болат Сарбаев ол көп зерттеген кісі, біздің мынау қолымыздағы жалпы осы фольклорлық ансамбльдерде, оркестрлерде қолданып жүрген аспаптардың бәрін осы Болат Сарбаев бізге жаңғыртып, қайтадан қолымызға табыстаған кісі болатын. Енді сол осы Болат Сарбаевтың еңбегі осы саз сырнай. Сырнай деген ол да музыкалық аспаптың атауы, ол үрлемелі аспаптарға қатысты. Енді мына саз сырнайда бір қазақтың халық әнін ойнап берейін. Бәрекелді аға. Әр бір-біріне ұқсамайды, үні де, даусы да ерекше расымен де. Енді мына аспаптарын бәрі фольклорлық аспаптар дейді. Қазақтың күніден келе жатқан байырғы аспаптары. Бұл енді мына шаңғобыз ең қарапайым бүкіл әлемге таралған әр осы дүние жүзіндегі әр халықтың аспапы қолдарында бар. Өздерінің ұлттық аспаптар дейді. Бұны орысша варган дейді. Варган бізше қобыз дейді, оны сібір түркілері қомыз, хамыз деп те айтады. Қырғыздар, қырғыз бауырлар темир қомыз дейді. Бұл енді мына сасырнайда, бұл да жаңағы көне аспаптың бірі, жаңа отырар қаласымен байланысты. Енді мынау бұл да көне аспаптың бірі. Бұл Ескендір Зұлқарнайының кезінде, одан да бұрын бекен, сонда жаңа аңыз бар Ескендір Зұлқарнайдың қос мүйізі бар екенін осы сыбызға аспабы арқылы ел жұрт таныған екен дейді. Енді осыдан бір, бұның тарту ерекшеліктері жай таза сыбызғының дыбысын шығарса болады, және де екі дауысты ойнауға болады. Екі дауыс деген ол бірінші сыбызғының дауысы, екінші адамның дауысы, көмек қосатын. Қазір мен сіздерге қысқа ғана ойнап берейін. Мынау жеке дауыста. Естіген боларсыздар, осы өстіп қазақта мына сыбызғы деген аспап көнеден келе жатқан, бұл жаңа айтқандай Болат Сарбаевта жаңа осы біздің аспапты көп қазақтың фольклорлық аспаптарын бәрін жаңғыртып, жердің астынан тауып, зерттеп, одан жаңа ақсақалдардың әңгімесінен, жаңа аңыз дастандардан, жазба әдебиеттерден, екі ауыз әдебиеттерден, сонда жаңа осы аспаптарын бәрін атауын жинап, ол атаулар қалай, қандай аспапқа қатысты, оның классификациясын жүргізіп, яғни шекті, шертпелі аспаптар, шекті ысқышты аспаптар, үрмелі аспаптар, ұрмалы аспаптар, ұрмалы соққылы, одан жаңағы мына өзі бір жеке классификацияға жатады шаңғобыз деген. Бұл тілшелі аспап, өз-өзін үнін шығара беретін. Сөйтіп үлкен еңбек жасаған академик болады. Енді мына қолымдағы аспап, бұл да көненің көзі шертер деген аспап. Бұл аспапта енді әзірге Қазақстанда жалғыз мен ән айтамын. Бұның себебі 98 жылы мен консерваторияға түскен кезде бұл аспапты жаңа насихаттау барысында тек қана күйлер орындамай, оны қазақ әнді жақсы көреді ғой. Сонда жаңа ән арқылы осы шертер аспабын танытуға сондай жолға сондай жолға түсіп, осы шертер аспабында қазақтың халық әндерін айтамын. Тамаша.
қош болғайсың, ей қалқам. Қош болғайсың. Бос ұрағаным шылбарым. Бос алғайсың, әнкәржан ағыркам. Қабан Абылың шалғай кеткенедей, кәу қарағым. Кен құрабаңдау қалдау деп, ес қалғайсын әңкәр жан ағыр қал аман бұл. Ойнап күлген жеріңе дей, сұңқара қалдым. Бозбалалар ауылай, қалыс қалдым әңкәр жан ағыр қай аман. Алыс қалған ауылыңа, қараймын деп. Қаршығалай қайрылып, мойным талдау әңкәр жан ағыр қай аман. Ағыркай аман бұл. Ай, бәрекел, тамашаға. Үлкен рахмет сізге. Осылай, таңынан келіп, біраз көңіл күйіңіз көтеріліп қалды өзіңіздің аспаптарыңыздың үнін тыңдап, өзіңіздің даусыңыз тыңдап. Енді осы үрде бізге хабарласқан көрерменнің қоңырауы бар екен, рұқсат болса қабылдап алсақ. Қайырлы таң. Алло, қайырлы таң. Қайырлы таң, Раушан апай, қалыңыз қалай? Қал жағдай ауа райы 110-10. Керемет, керемет. Гүлжан ботам, бүгін мына студияға Құдай бергендердің әулетінен інісі келіп отыр екен. Теле неде шырылдап тұр бір деме қосылып. Соған енді мына сіздерге, әулеттеріңізге мыңда бір рахмет айтқым келеді. Енді соның ішінде жаңағыларыңды білем, тағы бір актер інің бар, ағаң ба. Бәрі керемет өнерлі. 8 қырлы, 1 сырлы деп айтуыма болады. Енді ана балама әр түрлі қазақтың мына ұлт дәстүрінің жаңағы қалай деп айтайын? Аспаптарының әр түрлі ойнауы әркімнің қолынан келмейді. Мыңда бір рахмет айналайын. Енді осы мына Нұрғиса Тілендиев атамыздың бір атағы жер жарып тұрды ғой. Сол сияқты атақтарыңыз, аталарыңыздың жолын берсін. Сіздеріңізге сәттілік, шығармашылық табыс тілеймін. Осындайды енді мына қазақтың өнерінде жаңа өзің айтып отырсың, риза болып отырмын. Анау эстраданың әндерінің көбіне көңілім толмайды. Мен эстраданың әндеріне тегі мен көңілім толмайды. Сөздерінде мағына жоқ, әуендерінде мағына жоқ. Әйтір тойдың ғана қамына бір музыканы дайында болады. Тойға барғанда шындайда басымыз айналып, шаршап қайтамыз. Сондықтан да мына қазақтың өзіміздің қалған әндерін көтеріп, эстрадаға неге келмей, тез-тез айтатын әндері бар ғой. Соның сөздерінің мен мағынасы мен жаңағы халыққа ұғымды ретінде соны шығарып, соны көрсетіп отырсаңдар мыңда бір рахмет айтар едім. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Раушан апай. Айтқаныңыз келсін. Бұл кісі біздің тұрақты көрерменіміз, үнемі хабарласып, осылай өнерлі жандар келгенде хабарласып тұрады. Енді өзіңіздің де өнеріңізді бағалап жатыр. Біз де расымен де алғыс білдіреміз, осылай біз білмейтін
аспаптардың қырсырын өзімізге көрсетіп, үйретіп жүргеніңізге. Енді жаңа әңгімеңізге қарап жатырмыз. Өнер жолында жүргеніңізге талай жылдар болған екен. Шәкірттер жағы қалай болып жатыр? Мүмкін шәкірттеріңіз бар шығар. Қазіргі таңда өзіңіздің үйреніп жүрген, қасыңызда жүрген. Әрине, біз енді өзіміз білген нәрсені үйретуіміз керекпіз. Себебі мынандай аңыз бар. Қожекенің Сарбарпы Бұлбұл деген күйіне қатысты. Оны жаңа екі аңыз бар. Біреуі бәріне белгілі, бір аңыз ертегіден құралған. Ал екіншісі бұның жаңа философиялық тұрғыда бір аңызы. Ол кезінде дейді, бір данышпан адам болған екен. Ол бәрін білген екен. Ол аңында, құстыңда тілін білген екен. Бірақ өзі білгенін ешкімге айтпайды. Соны жаратушы тәңір оны әдемі сайрайтын бұл-бұл құсқа айналдырып жүрген екен дейді. Сонда жаңағы бұл бар білгенін айтайын десе де оны ешкім ұқпайды дейді адамзат. Сол сияқты бізде енді сондай бұл-бұл құсқа айналып кетпеу үшін бізде артымызда жаңа шәкірт тәрбиелеп, оларға бар білгенімізді айтып отырамыз. Енді мен Қанабек Байсейітов атындағы саз колледжінде жұмыс істеймін, ол жерде шертер класы ашқанмын. Сонда жаңа шертер класына түскен менің шәкірттерім бар, бітіріп кеткен шәкірттерім бар, сол оқуда. Енді артынан шәкірттерім бар. Енді биыл тағы бір жаңалық енді есіме түсіп отыр. Консерваторияға үш шекті домбыра класы ашамыз деп төлеп берген ағайымыз, сол кісі уже неше жылдан бері, үш жылдан бері сол жүгіріп жүріп, енді осы биыл маған хабарласып, осы үш шекті домбыра класын ашайық. Бұл тарихта өзі бірінші рет болады, жоғары оқу орында. Онда үш шекті домбыра ешқашында үйретілмеген деп, оған мен де қуанып, сонымен консерваторияда осы үш шәкіртім бар, үш студентім бар. Тамаша. Енді аға, бағаналы бері сұрап отқан жаңалығым осы ғой, қандай жаңалықтарыңыз болып жатыр? Біраз шет жағасын естіп қалған едік, осындай жаңалық болып жатыр деп. Енді әрине таң атпай тұрса, бұл жаңа жаңалықтардың бәрін еске түспейді ғой. Мүмкін ойлап қалдым, бізге құпияда ұстап отыр ма екен, кейін сүйінші сұрайын деп отыр ма екен десең деп. Сондықтан расымен де бір жақсы жаңалық десек болады, бір қазақтың өнеріне тағы бір үлкен жаңалық. Әрине, үлкен жаңалық. Жастардың қызығушылығы артып, енді осындай өзіңіз сияқты аспаптың құлағында ойнайтын жастарымыз көп болсын дейміз. Шәкірттеріңіз көп болсын, өзіңізді басып озатын жандар көп болсын. Әрине, рахмет. Керемет, енді бүгін студиямызға уақыт беріп келгеніңізге де алғыс білдіреміз. Шығармашылық табыс тілейміз, тоқтамаңыз, шабытыңыз шарықтап, түрлі бір туындыларды жарыққа келе беріңіз. Арнайы келіп отқаннан кейін өзіңізді көріп отқан көрерменге ақжарма тілегіңіз болса, мархабат. Ал құрметті Жетісу телеарнасының көрермендері, әсіресе мына тұрақты көрермендеріне үлкен зор денсаулық тілеймін. Әрқашанда осы таңның атысымен, осы таң жарық бағдарламасын көріп, көңілдеріңізді көтеріп, осы өмірді тек қана жақсылық көріп, бақытты болыңыздар. Сіздерге де сол табысты, творчестволық табыс тілеймін. Әрқашанда көрермендеріңізге тек қана қуаныш сыйлай беріңіздер. Әмин, айтқаныңызға рахмет, аға. Ал құрметті көрермен, бізде осындай ақжарма тілектен кейін хабарымыздармен қарай жалғастырамыз. Енді кезекте әріптесім Дамир қайғала деп біраз саяхаттап қайтқан екен. Ендеше кезекті виртуалды саяхат айдарына береміз. Экранға назар аударыңыздар. Англия тарихи экономикалық және саяси маңыздылық жағынан Ұлыбританиядағы ең ірі мемлекет. Еуропадағы басты бағыттардың бірі. Британ аралдарының шағын бөлігі тарихи қалалары көп, сондай-ақ дәстүрге бай мемлекет. Англиядағы міндетті түрде көзбен көру керек кереметтердің бірі Лондон мұнарасы. Сыртқы құрылысына қарап, ежелгі сарай деп те ойлауыңыз мүмкін. Жыл сайын мұнда Crown Jewels көрмесі өтеді. Мұнара шамамен 18 гектар жерді алып жатыр. Тағы бір аса құнды тарихи мекендердің бірі Британ мұражайы. Ұлыбритания мұражайы әлемдегі ең таңдаулы және баға жетпес қымбат жәдігерлер жиынтығы бар құнды орын. Ассирия, Вавилония, Египет, Греция, Рим империясы, Қытай және Еуропадан келген 13 миллионнан аса жәдігер сақтайды. Көне әрі ең танымал жәдігерлері бұл Афинадағы Парфеноннан Элджин, Мрамлес және атақты Розетта Стоунның жәдігерлері.
Егер отбасылық саяхатқа шықсаңыз, Честер зообағы сізге ұнайтынына сенімдіміз. Бұл хайуанаттар бағы Англияның туристер ең көп келетін көрікті жерлерінің бірі. Зообақта жануарлардың 11 мыңнан аса түрі бар. Сондай-ақ бұл аумақтан Честер Роуз деген атпен танымал. 14-ші ғасырда салынған ортағасырлық сәулетті ғимаратты да көре аласыз. Англия ғажайыптар мен ерекше ғимараттардың мекені. Мұнда қала сұлулығынан да өзге сиқыр мен магияға толы жерлер бар. Англияны тамашалауға келген кез келген саяхатшының арманы Хорвардсқа кіру. Ол Гарри Поттер әлемінің сиқыршыларына арналған оқу орны. Саяхатшылар үшін Хорвардс аумағына кіру қиынға соқпайды. Англия көне қала болғандықтан өзінің мұнараларымен әлемге танымал. Әрине, бұндай таңғажайыпқа толы мекенді таңғалып өз көзіңмен көргенге не жетсін. Тамир Нұрмұхамед, Нұржан Алашбай, Таң жарық бағдарламасы. Құрметті көрермен, әңгіме дегенше бүгінгі күн сауалын қорытындылайтын уақытта келіп жеткен екен. Ендеше бүгінгі күн сауалының дұрыс жауабы бір үйде елу батыр, үй сыртында өліп жатыр. Дұрыс жауабы сіріңке. Осы орайда барша хабарласып хат жазған көрерменге алғыс білдіре отыра, дейсәлі адамымызды жеңісімен шын жүректен құттықтаймыз. Екі апта көлемінде редакциямызға келіп арнайы сыйлығыңызды алып кетсеңіз болады. Осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Құранымыз көкте қалықтап, бейбіт әніміз әуеде шалқысын. Берілген уақытта қызмет еткен мен, аяулым Жүрсінқызы. Әр шаңырақта Жетісу арнасы қосулы болсын.